Қазақстандықтардың үй сатып алу бойынша белсенділігі төмендеген. Ұлттық статистика бюросының деректеріне сүйенсек, қазан айында 34,3 мың сатып алу сату мәмілесі жасалды. Көрсеткіш алдыңғы айға қарағанда 3,8%-ға. Өткен жылмен салыстырғанда 22,8%-ға аз. Тіркелген мәмілелер саны бойынша әдеттегідей Алматы қаласы көш басында тұр. Одан кейінгі кезекте Астана. 2022 жылдың қыркүйегімен салыстырғанда көп пәтерлі үйлердегі тұрғын үй мәмілелерінің саны 981 бірлікке азайды. Пәтерлер жеке сектордағы баспаналарға қарағанда көбірек сатылуда. Қазанда барлығы 26,4 мың мәміле жасалды. Қыркүйекпен салыстырғанда жеке үйлер бойынша шарттар саны солтүстік Қазақстан мен Қостанай облыстарында да көбейген.